Әлімжеттік немесе буллинг дегеніміз не? Бұл өзіңнен әлсіз баланы ұрып соғу, қорқыту, кекету, бопсалау, өсектеу, бөлектеу және тіл тигізу. Әдетте әлімжеттік оқиғасында 3 түрлі қатысушы болады. Олар әлімжеттік көрсетуші, жәбір көруші және куәгер. Егер әлімжеттіктің құрбаны болсаң, не істеуің керек? Ешқашан біреудің қызын көріп жүргеніңді жасырма. Ата-анаңнан, мұғалімдерден, психологтан көмек сұраудан қорықпа. Өзіңді ешқашан кінәлама. Әлімжеттік жасаған адамды ақтама. Ал өзің басқаларға әлімжеттік көрсетуші болсаң, не білуің керек? Кейбір нәрселер сен үшін күлкілі немесе жай ғана қызық болып көрінуі мүмкін. Бірақ ол әрекеттерің басқа адамның жан дүниесіне ауыр тиетіні әрқашан есіңде болсын. Әлімжеттік сенің болмысың емес. Ол сенің теріс қылықтарың екенін түсін. Әлімжеттік үшін заң алдында жауаптылық бар екенін ұмытпа. Егер біреудің әлімжеттік жасағанын көрсең, не істеу керек? Егер әлімжеттіктің куәсі болсаң, дереу айналадағы ересектерден көмек сұра. Егер сені біреуге қысым көрсетуге немесе оны тамашалауға шақырса, бірден бас тарт. Егер сенің досың немесе құрбың әлімжеттікке тап болса, онда онымен ашық сөйлесуге тырыс. Себебі ол сенің көмегіңе өте мұқтаж. Естеріңде болсын, әлімжеттік әлсіздің ісі.